Елордадағы ұзаққа созылған құрылыс кешені қалай аяқталады? Бұл егемен Қазақстанда жарық көрген мақаланың тақырыбы. Елорда әкімі Алтай Көлгінов баспана Көктал тұрғын үй кешеніне тағы барды. Бұл үй 4 жыл бұрын проблемалы болып танылған. Ондағы үлескерлер саны 500-ден асады. Тұрғын үй кешенін нұрлы жер бағдарламасы аясында Елорда құрылыс компаниясы салып бітіретін болады. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады деп жазған екен Егемен Қазақстанның тілшісі. Мұнда соңғы келген уақыттан бері жобаға түзетулер енгізілген. Үйге техникалық тексеру жұмыстары жүргізіліп, инженерлік желілері бойынша жоба мемлекеттік сараптамада қаралуда. Құрылыс салушының айтуынша, лифтілерді орнату бойынша қоршауларын бөлшектеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әуел баста жоба бойынша 5 қабатты үй салу жоспарланғандықтан мұнда лифті қарастырылмаған. Лифтіні өзіміздің қазақстандық компаниядан сатып аламыз. Сонымен қоса терезелерін ауыстырамыз. Ал көктемде үйдің ішкі әрлеу жұмыстарына кірісеміз, деді құрылыс салушы. Қала әкімі Алтай Көлгінов қыс түскенге дейін барлық есіктер мен терезелерін жауып, үй төбесінің жабынын бекіту керектігін айтты. Тапсыру мерзімі 2020 жыл. Қалада осы күні жалпы құрылысы аяқталмаған 51 нысан бар. Жа, көмір бағасын қалта көтере ме? Бұл мақала Орталық Қазақстан газетінде шыққан екен. Күн суытып, қыс ызғары сезіле бастағалы ауыл халқы әбігерге түсті. Қыстың қамы ғой баяғы. Басты уайым көмір. Елдалдар аспандағы бағаны сұрайды. Ал ауылда қырып ақша табатын жұмыс жоқ. Зейнетақы мен ұстаздардың айлығына қорадағы төрт түліктің бетіне қарап, шықпа жаным шықпамен отырған елге бұл айтарлықтай салмақ салуда, деген екен газет тілшісі. Қарқаралы ауданындағы Талды теміржол тұйығында қаралтынның тоннасы 13 мың теңгеден, ал Қарағайлы теміржол тұйығында 12 мың теңгеден сатылуда. Жергілікті кәсіпкерлер көмірді осы жерден алып, әрі қарай ауылдарға сатады. Бағаның өсетіні де осы тұс. Аудан орталығынан 136 шақырым қашықтықтағы Томар ауылында көмірдің тоннасы 18-23 мың теңгеден саудалануда. Осы орайда тілші көмір тасымалдаушымен сұхбаттасқан екен. Әлгі азамат былай депті: Шұбар көлге бір күнде барып келуге болады, бірақ ол жақта кезек көп, жан жақтан келеді ғой адамдар. Кейде 2-3 күнге дейін сол жерде бөгеліп қаламыз. Қонатын жер жоқ, көлікті түнейміз. Осындай бейнеттен соң көмірдің бағасы да қымбат болады. Қарағанды қаласында көмірдің бағасы 11-12 мың теңгеден саудалануда. Әрине, баға көмірдің сапасы мен тапсырыс көлеміне қарай құбылады. Мәселен, Кузнецкий көмірін 8 мың теңгеден табуға болады. Үйіңізге дейін жеткізіп берсін десеңіз, қосымша 5 мың теңге төлейсіз. Халық арасында сұранысқа ие Шұбар көлі көмірін алып сатарлардан емес, кен орнының өзінен алсаңыз, тоннасы 8 мың теңгеге дейін төмендеуі мүмкін. Сондай-ақ, бұл көмірді компанияның ресми сайты арқылы тапсырыспен алуыңызға болады. Бағасы 10 мың теңгеден басталады. Жеткізу шығындарына байланысты қымбаттауы мүмкін. Атырауда перинаталдық орталықтың 28 дәрігерін жұмыстан кім босатты? Мұны айқыннан оқыдым. Өз еркімен жұмыстан босату туралы 31 дәрігер өтініш білдірген. 3 дәрігер өз өтінішін қайтарып алды. 28 адамның жұмыстан босауы туралы бұйрыққа қол қойылды. Бірақ олар 7 қарашаға дейін жұмыс істейтін болады, деп хабарлайды облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Гүлнафис Танбаева. Дәрігерлердің жұмыстан шығуы перинаталдық орталықтың жұмысына кері әсер етпеуі тиіс. Біздің облыстың гинекология қызметіне көмек көрсету туралы басқа өңірлердегі әріптестерімізбен келісім жасалған. Қалада қазір мамандар жұмыс істеп жатыр. Тағы да дәрігерлер тобы келуі мүмкін. Басқа да шаралар қолданылып жатыр, деді Гүлнафис Танбаева. Атырау облыстық перинаталдық орталығының бас дәрігері мен ондағы акушердің бала өліміне
қатысы бар деген күдікке ілінгенін тілші осы мақаласына қоса жазған екен. Қазағым қалың орман, сіздермен болған Төреқожа Қорған. Рахмет, Қорған. Бізде баспасөзге шолу жасаған әріптесіміз Қорған Төреқожа.